Құрметті ханымдар мен мырзалар, ассалаумағалейкум. Той тәңірдің қазынасы деп, есік қағып емес, несіп бағып, бірінші Аллаға, екінші арына арқа сүйеп келген ардақты асыл ағайындар. Бүгін маған артылды асабалық аманат, таңдайдың балын тамызып, сөздің сөлін ағызып, сөз саптайын саралап, торқалы тойға келдің бе, елім-ау есен саламат. Омарбек ата ұлдары, Құдайдың сүйген құлдары, Иманбай әулеті той жасап жатыр ғаламат, той тәңірдің қазынасы, құтты болсын жамағат. Енді Құдай жолын аңсаған Құранына асығар, үй болуды аңсаған сыңарына асығар дейді. Бүгін осы Нұржан ағамыздың бауырынан жараған, Зілиха жеңгеміздің алтын құрсағынан тараған жігіттің сұлтаны біздің өрген баламыздың бір басы екеу болды. Іргеңнің кешегі еккен шыбығы шынар, қанатқа тайып сұңқар болып, қос ғашық қазақтың сәніне сән, санына сан болсын деп келген ғаламдарымызға гүл бітсін, екі жастың бағы баянды болсын, Өркен мен Әлия бақытты болсын деп қол соғып қояйық ағайындар. Енді уақытты көп созбаймыз. Егіздей жарасқан екі жасты елдің алдына шақырып сәт келді. Сіздердің қошеметтеріңізбен, құрметтеріңізбен бүгінгі күннің де, түннің де нағыз жарық жұлдыздары Құдай қосқан қос ғашық Өркен мен Әлияны ортамызға шақырайық. Екі жас бақытты болсын деп, шаңырағына шаттық қонсын, үбірлі, шүбірлі болсын дегендеріңіз бір әдемілеп қол соғайық екі жастың құрметіне. Мына қазір заман дамыды, қазақтың дәстүрі қалып бара жатыр. Біз соны жаңғыртуымыз керек. Қазір жар-жармен қарсы аламыз екі жасты. Жар-жарды сіздер айтасыздар. Сіздер айтасыздар. Жар-жар. Бұл қазақтың екі жасқа арналған әні. Сөзін мен айтам, жар-жарды сіздер айтасыздар. Осы өмірге ылайық отты жағып, келеді әні екі жас топты жарып. Ана жақта бір апам шал-шал деп отыр ғой. Шырай беріп елімнің әлпетіне, біз келдік қос ғашықтың банкетіне. Ағайын ажарлы келін келді Нұржан ағамыздың әулетіне. Тек дәулетке тағы да нұр құйылды, күн сәулесін шашқандай тау бетіне. Келіннің аяғынан құтты болып, сәулет келіп қосылсын сәулетіне, береке берсін Құдай дәулетіне. Шыңына шығарам деп жыртақтаным, сыбызғыдай көңілден сыр тапқаным. Зілиха анамыз шаттанып жүр, мақтанышым өркендей ұл тапқаным. Сен де келін еліңе әдепті бол, сол болсын кеуделерге гүл тапқаным. Құрсағыңа құт беріп Құдай тағалам, жамыстар Қытайдай қаптай берсін ұрпақтарың.